Тағы да апат. Бұл жолы Жамбыл облысындағы Аспара станциясында жеті жүк вагоны рельстен шығып кетіп, өзге поездардың да қозғалысына кесірін тигізді. Салдарынан 12 бағытқа бет алған поездар тоқтатылып, жолаушылары діттеген жерлеріне 3-4 сағатқа кешігіп жетіп жатыр. Ташкент, Алматы, Сарағаш, Алматы, Ақтөбе, Алматы, Атырау, Алматы, Қызылорда, Семей, Түркістан, Павлодар, Алматы, Маңғыстау, Астана, Шымкент, Алматы, Орал, Алматы, Саратов, Алматы, Ақтөбе, Алматы, Маңғыстау бағыттары бойынша поездар шамамен 3-4 сағатқа кешігіп жетуде. Жөндеу қалпына келтіру жұмыстарын күту кезеңінде пойыз жолаушылары тамақпен және ауыз сумен қамтамасыз етілді. Қазіргі уақытта Түркісіб Шу учаскесінің Аспара станциясында поездардың қозғалысы қайта жанданды. Оқиға сағат түнгі бірден асқанда болған. Алдын-ала болжам бойынша апатқа жүк поездарының жылдамдықты асыруы себеп болуы мүмкін. Соның салдарынан екі электровоз бен бір тепловоз және жүктелген 4 вагон шойын жолдан шығып кетті. Жолаушыларды соңғы уақытта еліміздің әр аймағына жүк тасымалдайтын поездардың рельстен шығып кетіп, теміржол қозғалысын қиындатып жатқанына шағымдануда. Жыл басынан бері дәл осындай 10-ға жуық жағдай тіркеліп отыр. Кешегі апат бойынша құрбан болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Алайда жолынан кешіккен барлық пойыздағы адамдар мына аптап ыстықта ауыз сумен қамтамасыз етілген. Апаттың себебін анықтау үшін қазір оқиға орында арнайы комиссия тексеріс жүргізіп жатыр. Қалпына келтіру жұмыстарына Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясынан 100 адам және қалпына келтіру пойызы төтенше жағдай департаментінен 6 техника, 11 адам және апаттар медициналық орталығынан 3 техника, 6 адам қазір жұмыс атқаруда, қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде.